Көктем мезгілі келісімен әншілердің барлығы жарысып концерт беруге көшті. Мысалға, өткен жылы өнер мектебін ашқан Айгүл Иманбаева халықпен қауышуды жөн санады. Ол 27 наурыз күні еліміздегі көмір астанасы Қарағанды қаласында «Сен ғана» атты ән кешін беруді жоспарлауда. Сондай-ақ Ақылбек Жеменейдің концертінің қай күні өтетіні де белгілі болды. Нақтырақ айтсақ, 15 сәуір күні. Осыған орай Ақылбек байқау ұйымдастыруда. Оған сіздер жақын арада қатыса аласыздар. Қос өнер жұлдызынан Сайхмазақ Мұрат Мұтырғанов та қалды. Өзінің Смайл командасымен жаңа бағдарлама ұйымдастырды. Оның тұсаукесері Алматы қаласындағы театрлардың бірінде өтеді. Ендеше айтылған кештерден қапы қалмаңыздар.